Өмір көркем, өмір көркем, өмір көркем, өмір көркем, өмір көркем. Үйтіп, бүйтіп жүріп, әйтеуір жұмаға да жеттік аламын, есен ардақты ғайын. Яңыны гүл тасытып, әрбері жүгіртіп, кептелістерде шаршатып, өмір туралы ойлантып, аруларға деген махаббатымызды жалындатып, бұл апта да өз мәресіне жақын. Енді бүгін жақсы күн, жақсылыққа ниет етейік, тілек айтайық, дұға етейік, және оның барлығы қабыл болсын. Ең бастысы, құрметті көрермендер, өмірдің көркем тұстарын көруге ниет болса, ол көбейе береді дейді. Бұл өмір көркем бағдарламасы біздің миссиямыз, көпшілікті бақытқа шақыру. Ендеше сіз бізбен бірге болсаңыз, қосылыңыз. Алдағы бір сағат тікелей эфирде біз не туралы айтамыз? Бүгін жалпы эпидемиологтар дабыл қағып жатыр екен. Қызылшаға қарсы вакцинаны алмаған балалардың 90%-дан астамы ауру жұқтырып алады дейді. Қызылшаның алғашқы белгілері және емдеу жолдары жайлы инфекционист педиатр айтып береді. 71 жасында 93 марафонға қатысқан желаяқ атамен бүгін студияда танысамыз, сұхбаттасамыз. Зияткерлік меншік иелері патентті қалай алса болады? Оның құны қанша, қандай құжат қажет? Маман жауап береді. Базар ішінде шағын шеберханасын ашып алып, кәсібін дөңгелетіп отырған етікші арумен сырласамыз. Құрметті көрермен, әр қайсының айтатын құпиясы қызығы бар, әр қайсынан алатын үлгі бар. Ендеше алыс кетпеңіз, біз бастаймыз. Солай. Дүниежілік денсаулық сақтау ұйымының деректері бойынша 2022 жылы әлемде қызылшаның 150 мыңнан астамы астам жағдайы тіркелген екен. Жыл басынан бері жалпы сырқаттанушылық таяу шетелдерде, Ресейде, Қырғызстанда, Тәжікстанда, Украинада көп байқалып жатыр. Елімізде кейінгі 5 жылда қызылшаның 2 эпидемиясы тіркелген екен. 2015 жылы және 2019-да. Қазірде ауырып жатқан бала саны артып отыр дейді дәрігерлер. Қызылшадан сақтанудың жолы қандай? Астана медицина университеті балалар жұқпалы аурулар кафедрасының доценті, педиатр-инфекционист Баян Тұрдалинаны дереу шақырып алып отырмыз. Себебі аурудың алдын алып, сақтанып алу бәріміз үшін керек. Баян ханым, келіңіз ендеше. Өзіңізді студияда көргенімізге қуаныштымыз. Түрледіңіз. Қалыңыз қалай? Жұмыс қалай? Жұмыс жақсы деген дәрігерлердің жұмыс жақсы деген қызық өзі. Әрине, енді жұмыс болмасын шығыс сіздерде. Иә, жұмыс болмасын, тек алдын алу шараларымен айналсайық. Әрине, әр дәрігердің арманы ол алдын алу шарасымен айналысу шығар. Баян ханым, неге микрофон тақпағансыз? Осылай отыра беріңіз, осы микрофонмен сөйлей беріңіз. Сонымен қызылша. Жалпы енді қызылшамен кішкентай кезінде ауырғаны дұрыс қой балалардың. Дейді енді, бұл аңыздар, біз қарапайым дәрігер емеспіз. Есейген кезде қой болып, яғни қызылша ересек адамға жұқса, ол ауыр болады дейді. Рас па осы? Негізінде бұл ұғым қызылшаға емес, жіліншік ауруына тән. Себебі ұқсас, иә? Ол екеуінде де бөртпе болғандықтан сондай ұғым бар. Ал қызылшамен кішкенті кезінде ауырған дұрыс деген ол дұрыс емес. Себебі ол қызылша, ол басқарылатын бір инфекциялардың бір түрі. Яғни басқарылатын деп бізге неге айтамыз? Себебі бұл инфекцияға қарсы бізде вакцина бар, қорғау шарасы бар. Бұл вакцина біздің Қазақстанның ұлттық календарының құрамындағы вакциналардың бірі. Яғни бізге қорғаныш бір қаруды беріп тұр, иә? Сол арқылы біз қорғана аламыз. Егер қорғанатын шара бар болса, ол инфекциямен бала ауырмаған дұрыс. Яғни қызылша, ол инфекциялар, яғни ауырмауға лайықты инфекциялардың бірі тобы болып табылады. Себебі ауырмаған дұрыс, себебі оның асқынуларынан біз қорқамыз. Яғни негізінде көптеген осы ұлттық календардағы қандай инфекцияларға қарсы вакциналар бар, ол көбінесе асқынулар ауыр болатын және кейбір жағдайларда өлімге алып келетін инфекцияларға қарсы вакциналар. Сондықтан да, яғни бұл жаңа дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы барлығы осындай барлық инфекцияларға вакцина жоқ қой. Соның ішіндегі ауыр формада өтетін, ауыр асқынулар алып келетін және өлімге алып келетін инфекциялар тобы. Соның ішінде енді осы қызылшаны айтып жатырсыздар, қызылша
Сол инфекциялар тобына жататын бір инфекция, балалар инфекциясы. Ең бірінші қорғаныш ол әрине вакцина. Вакцина ол бір жасында ең бірінші дозасы жасалады, және екінші доза деп айтамыз, ревакцинация дозасы, яғни күшейтілетін ва иммунитетті жауапты күшейтетін ол екінші дозасы 6 жасында жасалады. Екі түрлі. Желшешек деп отырғанымыз, яғни жаңа айтып отырсыз, екеуінің айырмашылығы, желшешек ол басқа топ вируспен шақырылатын, герпес вирусты деп айтамыз. Клиникасы, яғни көрінісі қызылшаға қарағанда өзгеше болып табылатын, ол екі түрлі ауру. Көр дейді ғой, соңы? Жоқ, көр деген ол қызылша. Бізде, жаңағы кішкентай кезде ауыр шыққан дұрыс деген ол желшешек. Оны орысша ветряная оспа деп айтамыз, немесе ветрянка деп айтамыз. Бұл жаңағы желшешекке қарсы бізде вакцинация жоқ. Сондықтан да оны көбінесе кішкентай жаста ауырып болған дұрыс деп айтады, себебі үлкен жаста ауырған кезде бұл инфекция шындығында да өте ауыр түрде өтуі мүмкін. Бұл желшешек. Демек, жаңағы менің айтып отырған аңыз дұрыс қой. Ол қызылшаға қатысты емес, ол жаңағы желшешекке, екінші инфекцияға байланысты. Желшешек пен қызылша ұқсас. Я, ол екі түрлі. Желшешек баланың да, балаға да жұғады, үлкен адамдарда да болады. Екеуде екі түрлі инфекция, балалар инфекциясына жатады екеуде. Ал көр деп отырғанымыз қызылша. Ересек адамдарда болса, ол да ауыр өтеді, бірақ яғни ол кішкентай жастан вакцинация енгізілетін болғаннан кейін, соның көбінесе балалар кіші жаста ауыр болатын болғаннан кейін, үлкен жаста ол сирек кездеседі, себебі адам ауырғаннан кейін ол өмір бойына иммунитет қалыптасады. Вакцина алғаннан кейін өмір бойына иммунитет қалыптасады, содан кейін бала вакцина алған балада ол қызылша аурумен, науқаспен қатынаста болса да ауырмау қажет. Бірақ өткен жылдары өз көзіммен көрдім балалардың қайтадан ауырғаны. Яғни қызылша болып ауырып, емделіп болып, жазылып қайтадан балабақшаға барып, одан кейін тағы да ауырып қалғанын. Араға бір шамалы уақыт салып, бұл мүмкін нәрсе ме? Жалпы заңдылығына сәйкес айтатын болсақ, жаңа айтып отырмын ғой, вакцина алған бала екі дозасын алу қажет. Яғни бұл жерде әртүрлі жағдай болуы мүмкін. Бір дозасын алып, немесе жаңа екінші дозасына жаңа аралық бір жас пен алты жас арасы ғой, сол уақытта ауырған бала болса әрине мүмкін, оны ешкім жоққа шығарылмайды. Бірақ 90% жағдайда негізі ауырмау қажет вакцина алғаннан кейін. Қайталану болғанда бір рет ауырғаннан кейін тағы да екінші рет, иә. Бір нақты бір жағдай бар деп айта алмаймын. Бұл сирек кездесетін жағдайлар. Оның ішінде айтатын болсақ, сол жаңағы вакцинаның толық дозасын қабылдамаған жағдайда, вакцина мүлдем қабылдамаған жағдайда, иә, қайталанып ауыру мүмкін. Ал жалпы бір вакцина алмаған баланың өзі қызылшамен ауырса да, екінші рет ауыруы өте сирек. Түсінікті. Сонымен енді қызылшадан қалай сақтанамыз? Қызылшадан сақтану ең бірінші, енді тағы да жаңа осы сұрақты көтеріп отырсыздар ғой, вакциналар, яғни басқарылатын инфекцияларға қарсы ең бірінші бізде вакцина. Оны тағы да шаршамаймыз қайталауға, иә, дәрігерлер. Осы жаңа қызылша бізде 2018-2019 жылдары естеріңізде болса, эпидемиялық жаңа жоғарылау ошағы болған болатын, иә. Өте көп, 16 мыңға жуық адамдар ауырған тіркелген болатын, оның ішінде 21 жаңа өлім көрсеткіштері болған. Соның ішінде балалар басым бөлігі болды, иә. Сондықтан біз дәрігер қауымы айтатынымыз, ең бірінші бізге мүмкіндік беріп тұр, иә, ол қызылшаға қарсы вакцинаның өзі қаншама жаңа дамыған елдерде бүкіл жаңа ұлттық календарда енген вакциналар тобы. Сондықтан ең бірінші қорғаныш ол вакцина деп тағы да қайталап айтуға болады. Жақсы, бізге хабарласқан көрме бар екен, тыңдайық. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе? Алло, саламатсыз. Сәлеметсіз бе? Тыңдап отырмыз, айта алыңыз. Алло, саламатсыздар ма? Мен Алматы облысы Талғар ауданынан. Иә, айта беріңіз. Талғар ауданынан Альмерик атаның үшінші бастауынан звондап отырмын. Менің немерем Еременко бағзан 4 айдан бері емделіп жатыр, бірақ әлі толық емдеп жазыла алмай жатыр. Соны қалай неден емделіп жатыр, апай? Сараз деген қойды, одан сары ауру қойды, қазір гепатит В деп қойды. Қызылшамен ауырды ма балаңыз, апай? Апау. Ау. Қызылша ма балаңыз, әлде қандай дерттен емделіп жатыр? Жоқ, жоқ, қызылшамен де ауырған жоқ, сары аурумен де ауырған жоқ. Гепатит Б деп естідім. Гепатит Б деп жатырсыз, иә? Гепатит Б. Пистериал. Пистериал деп енді ауырды. Қазір, иә, гепатит В деп қойды қазір. Инфекционист. Талғар ауданының инфекционисті.
гепатит В деп учетқа қойды. Сұрағыңыз қандай енді? Гепатит В деп қойды. Енді апа, не сұрайсыз енді, айтыңыз, айта қойыңыз, тікелей эфирдесіз. Сол қалай, қалай емделеді, соңды... Түсінікті, рахмет. Қалай? Енді бұл жерде апа басқа сұрақпен хабарласып отыр, гепатит Б деп айтып отыр. Бала 4 ай деп түсіндім. 4 айдан бері. Әрине, бұны бір эфирдің жаңағы шеңберінде біз олай консультация бере алмаймыз, қалай емдеу керектігін, оны әрине бұған жауап беру қиын. Сондықтан ең жалпы нұсқаулар деп айтуға болады. Әр аймақта өзінің жаңағы осы ауруға тікелей қатысты жаңағы жүргізетін, емдейтін, қарайтын, ол ең бірінші сіздерде бас инфекционист дәрігер болады. Яғни аймақтық бас инфекционист дәрігердің. Тіркеліп тұр, демеген сол дәрігерлерге сенің кремей тұр ма? Оның тіркеліп тұрған болса, ол әрине, ол инфекционистер сіздерге сол ауруға қажетті ем тағайындайды өзінің ем жаңа протоколы бойынша, ал қосымша жаңағы зерттеулер қажет болатын болса, оны әрине есептік түсініксіз жағдайлар болса, оны жаңа консилиумдар жаңа ұйымдастырып, жоғары жаққа дейін бақылауға болады. Дегенмен тақырыпқа оралатын болса, қызылша, енді осы жаппай ел арасында тарап кетпеу үшін, қызылша деген өзі сондай кішкентай бала түртіп кетсе, болды басқа біреу түртсе, бұл бірден шыға қалатын дерт, мысалы, қазіргі таңда өзіңіз білесіз, белгілі бір статистика бар, вакцинадан бас тартқан ата-аналар бар. Перзентханада вакцина, барлық вакцинадан бас тартқандар. Яғни, вакцинасы жоқ бала бір рет қызылшамен ауырса, вакцинасы бар балаға да жұғады дейді. Өйткені, мысалы, көп бала әлі 6 жасқа толмаған, балабақшаға барып жүргендер. Бүкіл балабақша ауырып шығуы мүмкін. Осы туралы не дейсіз? Өте өзекті осы сұрақ, жұқпалылығына байланысты. Қызылша ауруының, біз айтамыз, жұқпалылық индексі, контагиозды индекс деп аталады, ол 95%, 96%. Яғни сіз ауру науқаспен ауырып болғаннан кейін, қатынаста болғаннан кейін 95% ықтималдықпен ауырасыз деген сөз. Яғни ол 100%-ға жақын. Осы қызылша ауруының өзінде ерекшелігі, мысалға кішкене тоқталып өтейін, жаңа басталу кезінде ол ең алғашқы бөртпе деп айтамыз, көбінесе қызылша деп айтамыз, бөртпе. Бөртпеге дейін бала 3-4 күнде бөртпесіз болады, 3-4 күнде тұмау аурулары сияқты, яғни жедел респираторлық вирустық инфекция секілді симптомдармен жүруі мүмкін. Яғни бөртпеге дейін. Оны біз продромальды кезең деп айтамыз, немесе катаральды кезең деп айтамыз. Яғни катар деп айтып отырамыз, біз білеміз жаңа ең бірінші температура, жөтел және конъюнктивит деген, яғни көзінің қызаруы. Осы үш симптом бізде көбінесе қызылшаның бастапқы кезеңде болады, бөртпе пайда болмай жатып. Осы кезеңде, әрине, осы кезеңде көбінесе осы кезеңдегі балалар жұқпалық жағынан өте қауіпті. Себебі олар осы кезеңде айналадағы ортаға жұқпалы болып табылады. Яғни дұрыс айтасыз, жаңа балабақшада әлі сол жас аралығында екінші дозасын алмаған балалар болады, немесе бір жасқа дейінгі бала өзінің әлі жасы жеткен жоқ, бірінші дозасын да алып үлгерген жоқ. Себебі бізде 2018-19 жылдары көбінесе сол бір жасқа дейінгі балалар болатын. Себебі айналадағы вакцина алмаған басқа балалар, яғни өзінің жасы бойынша алуға болатын еді, бірақ сіз айтып отырсыз, ата-аналар өте көп қазір, өкінішке орай, сол жастағы балалар көбінесе инфекция көзі болып табылады. Яғни жаңа қызылшаның жұқпалылығы сол бөртпе пайда болғанға дейінгі кезеңнен басталып, сол бөртпе пайда болғаннан кейін 5-ші күнге дейін созылады. Яғни ол өте жұқпалы. Ал көбінесе біз білеміз, балабақшада ол кейбір жерлерде қадағалау болмауы да мүмкін, кейде ауырып жүруі мүмкін бала, ол кезде бала өте жұқпалы болып табылады. Негізі енді жаңа сіз айтып отырған бөртпелер шығам дегенге дейінгі уақыт көбіне ОРВ-ға да ұқсайды, тұмауға да ұқсайды, баланың көзі қызара береді. Көзі қызарып, көз жөтел болады, конъюнктивит және температура болуы мүмкін. Басқа да аденовирусты инфекция деген бар, сол басқа вирусты инфекциялар ұқсас болады, сондықтан ол кезде ойлау мүмкін, бала бақшаға да барып жүруі мүмкін, осы кезде әрине ол өте жұқпалы болып табылады. Енді тағы бір үлкен өте өзекті ата-аналардың арасында таралып кеткен тақырып осы бөртпелер. Кәдімгідей үлкен сұрақ болып қалып қояды баланың бойында. Менің кішкентай қызымның дәл маңдайында бар. Менің маңдайымда бар, мысалы, қызылшаның сұрамы қалып қойған сол кейін. Мысалы, көбісі жаңағы зеленка дейді, жасыл. Сонымен ғана емдеп жатады. Қалай дұрыс жаңа заманға сай қандай құрамын айтып өтсек? Енді бұл жерде сіз айтып отырған... Сіз айтып отырғаныңыз тікелей ізі тұрттық ол қалып қалатын ол жел шешек кезінде. Қызылша емес.
Мен шатастырып отырсыз кішкене. Жел шешектен кейін ол қабыршақ қалат, соңда із қалуы мүмкін біраз жылға дейін, бірақ ол адамның өзінің жаңа терлік құрамының ерекшелігіне байланысты. Барлығында із қалады деп айта алмаймын. Бір-екі жылға дейін болуы мүмкін. Кейде я бізде баланы қараған кезде бұл тірі ауырдық деп айтуы мүмкін. Ал қызылшадан кейін көбінесе ол пигментация деп айтамыз. Яғни қызылша бөртпе болғаннан соң екі аптадан кейін ізі пигментация, яғни пигмент түрінде ізін ғана байқаймыз. Әрине, ол жаңағы аллергиялық жаңағы бейімділігі бар бала болуы мүмкін. Ол адам баланың терінің өзгеріс ерекшелігіне байланысты. Тер қабаты бар, оның майлылығы бар, ылғалдылығы бар. Ол өте көп ерекшелік терне байланыс, әрине іздер кейде сол балаларда қалуы мүмкін. Қандай препараттар таңдағанымыз дұрыс деп сұрағам жаңа? Препараттар болғанда қазіргі уақытта көбінесе енді қызылша кезінде біз жаңағы өңдемейміз бет теріні, ол желшешек кезінде өңдейміз. Иә, желшешек кезінде өзімізге белгілі ол жаңағы бриллиант көгі деп айтамыз, бұрыннан қалыптасқан. Қазір соңғы жаңағы ұсыныстар ол каламин ерітінділері бар, қызыл түсті, иә, ол желшешек кезінде. Ал қызылша кезінде? Қызылша кезінде біз жалпы тек қана гигиеналық да шараларды ғана сақтаймыз. Ашық жаңағы бетте ол бет, оны жақпаймыз, ол қызыл болып тұрады. Оны жағудың қажеті жоқ, себебі ол жерде ол желшешек кезінде біз неге жағамыз? Себебі жаңағы жергілікті дезинфекция деп айтамыз, және тікелей жаңағы вирустар сол терінің беткейінде болуы мүмкін. Ал ол жерде қызылша кезінде кішкене басқаша. Қызылша кезінде ол витамин А ең бірінші ем. Акцент ол жаңа тер қабатына емес, жаңағы симптоматикалық ол витамин А міндетті түрде ішілу қажет. Және соңғы сұрақ, осы қызылша мен желшешекті ақыры шатастыра береді екенбіз, қалай ажыратамыз? Желшешек кезінде ең бірінші ол жаңағы көпіршік деп айтамыз ғой, сулы көпіршік болады желшешекте. Томпайып тұрады. Қызылша кезінде ондай болмайды. Қызылша кезінде дақты папулезді деп айтамыз. Папула болады. Видеодағыдай, иә? Иә, дақты папулезді болады. Бұл жерде кішкене желшешекке ұқсатып алыпсыздар. Яғни қызылшаның кезінде бөртпейді. Иә, қызылша кезінде папула болады, яғни кішкене төмпешік болады, бірақ көпіршік емес, ішінде су, ешқандай сулы жаңа несі болмайды. Ал желшешек кезінде бірден түсінікті, томпайып тұр, шарик сияқты деп айтуға болады. Бетінің денесінің терісінде көпіршік болады, ішінде су бар. Екеуі де вирус. Біреуіне қарсы вакцина бар, қызылшаға қарсы вакцина. Яғни басқарылады ол, оны басқара аламыз, яғни вакцина алсақ азаяды. Ал желшешекте бізде вакцинация жоқ оған. Түсінікті. Мүмкіндігінше гигиеналық таза жүреміз, баламызды сақтандырамыз, антисептик қалдыда болады, қайта-қайта сүрте береміз, иммунитетті күшейтеміз және міндетті түрде вакцина аламыз. Тамаша, көп рахмет. Жалпы енді кішкене тақырыпты ауыстырайық. Соңғы кезде жалпы наурыз айының алғашқы 10 күндігі біздің ең әдемі аруларға, еңбек жолындағы, қызметтегі, кез келген саладағы аруларға ерекше назар аударумен байланысты өтеді. Кеше ғана жаңалықтан шықты, ұлттық ұландағы ең әдемі аруды анықтаған екен. Қыз-келіншектердің барлығы дерлік әдемі, бірақ осы ұлттық ұланда әскери киіммен жүрген арулардың ішінен әдемісін таңдаған кезде бұл тіпті қызық болып көрінеді. Өйткені біз бәріміз формамен тұрған адамды бәрі бірдей деп ойлаймыз, бәрін қатқыл жүзді сондай бір қатаң келбетті, ешқашан күлмейтін сияқты болып көрінеді, бірақ олардың әдемілігін атап өткенде бірден ерекше назар аударылады. Ұлттық ұландағы ең әдемі қыз ақтөбелік Айдана Сағындықова болып анықталған екен. Міне видеодан суреттерін көріп жатырсыздар. Шынымен де Корей дорамаларындағы сұлу қызға айнымайды. Ендеше ұлттық ұлан ханшайымын біз қазір ақтөбеден сол байланысқа шығып отыр бізбен. Қайырлы күн Айдана, қалыңыз қалай? Құдай қошақан. Күлген кездегі екпетіңіз тесіліп әп-әдем болып тұр. Жасыңыз қанша Айдана? Мен 27-де. 27-де? Иә. Мен сізді бір 20-ға толған қыз екен деп ойлап отырмын. Өте әдемі сақталыпсыз. Сұлулығыңыздың сыры неде? Осындай қатал мінезді мамандыққа қарамастан. Бұл енді ата-ананың берілген ген деп ойлаймын. Біздің үйде барлығы көріп қояйын, жас көрінеміз осылай отбасымызбен. Сол ата-анамның берілген маған деген осындай сыйы шығар мүмкін. Гендеріме рахмет дейсіздер ғой. Иә. Тегіме рахмет дейсіз ғой. Тамаша, Айдана, сіз заңгерсіз, иә, негізі? Мамандығым, иә, негізі құқықтану заңгерімін. Бірақ қазір ұлттық ұланда офицерсіз, солай ма? Жоқ, кезімде бұрында қызметтермін. Қатардағы жауынгер. Қатардағы жауынгер Айдана Сағындықызы.
тамаша. Осы байқауға өзіңіз ұсындыңыз ба, әлде әріптестеріңіз ұсынды ма сізді? Жалпы әріптестерім ұсынды. Бізде Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы 66 әскери бөлімінде жас қыздарға жаңағы іште жүрген әпкелеріміз айтқан қатысындар деп, сөйтіп біздің бөлімшеден екі қыз қатысқан болатынбыз. Солай, осымен орын алдым. Онлайн дауыс беру арқылы сіз ең көп дауыс жинапсыз, иә? Тамаша, құттықтаймыз сізді. Рахмет. Енді бәрібір де қайтадан сұраймын. Геннен басқа бәрібір де күтім бар, ұйқы бар, дұрыс тамақтану бар, бәлкім бір құпияларыңыз бар шығар. Сіз сияқты әпідем болғысы келеді бәрі. 27-де, 17-дегі қыз сияқты болып отыру керемет қой. Білмедім онысын. Жалпы кез келген қыз келіншектер сияқты бет күтімін таңертең жуу, крем жағу деген сияқты, онда ешқандай бір артықшылығы жоқ. Мынандай жасаймын, бүйтемін деген. Сол кәдімгі барлығы сияқты күнделікті жуу, крем жағу, макияжды түртсем. Сол сондай. Тамаша, Айдана, құттықтаймын сізді. Рахмет. Сіздерге өткен мерекелеріңізді құттықтаймын. Рахмет сізге де. Мереке құтты болсын. Жұмысыңыз жауапты. Әрдайым күш қуатыңыз көп болсын. Осылай ажарлы болып, барлығын қуантып жүре беріңіз. Менің ойымша Айдананың әдемілігінің негізгі құпиясы ақжарқын мінезінде деп ойлаймын. Негізі қалай болғанда да нұрлы жүрек, нұрлы ақыл, жылы жүрек, ыстық қайрат, кемел адамның болмысы әрқашан оның көзін, жанарын бриллиант дейді ғой, гауһартастай жайнатып қояды. Бәріміз әдеміміз, тек өз бойымыздағы артықшылығымызды байқай білсек болды. Сізге көп рахмет. Бүгін осындай өте маңызды тақырыпты біраз айттық, таным артты деп ойлаймын. Ардақтағайын, енді аздаған үзілістен кейін марафоншы атаймен сұхбат жүргіземіз. Ол кісінің жастық қуатының құпиясын бірге анықтайық. Алыстамаңыз. Өмір көркем. Өмір көркем, құрметті көрермендер. Хабарымызды ары қарай тікелей эфирде жалғастырамыз. Бүгін я жұма, мүмкіндігінше біздің студиямызға арнайы әдейі емес, бірақ сондай бір позитивті қонақтар жиналып қалған екен. Әлгінде ғана ұлттық гвардияның ең әдемі аруы Айданамен танысқан едік. 27-де деген кезде таңғалып қалдым. Ал енді біз қазір сіздермен тіпті жастық шақ емес, егде жасқа жетсе де жап жас болып сақталып қалудың құпиясын қазір көресіздер, кейіпкерімізден сұраймыз. Ол кісі туралы айта кетейін, Қарағанды облысында 93 марафонға қатысып, Қазақстанның есімін әйгілі етіп жүрген 71 жастағы желаяқ қария тұрады. Төлеутай Жаманбек жүлде үшін емес, жұмыр жердің картасындағы Қазақстан деген ел барын таныту мақсатында марафондарға қатысып жүретінін айтады. Төлеутай атамыз жаттығудан еш қол үзген емес екен, қол үзбеген екен, қыста шаңғы тебеді, шынықса жазда велосипед теуіп шынығады. Енді бүгін студиямызға арнайы келіп, өзінің осы күш қуатының құпиясымен бөлісуді жөн санаған екен. Ендеше Төлеутай Жаманбекпен сұхбат құрайық. Қайырлы күн, ата, қалыңыз қалай, амансыз ба? Ассалаумағалейкум, қазақ. Сылдырынан айналдым сіздің медальдарыңыздың. Жайғасыңыз, төрлетіңіз. Ой, неге өттіңіз? Ортаға түсіңізші, төрдік. Мынау бүкіл диван сізге. Мынау не? Мынаның бәрі сіздің медальдар, иә? Көрсетейік. Мынау гүлді ұсыра тұрайық. Мынау сіздің жас кезіңіз ба? Жас кезімде, студент кезімде. Шын айтайын ба сізге? Ата, қазір әдеміріксіз. Көп-көп рахмет. Ол қасы жоқ. Отырыңыз, отырыңыз. Жақсына медальдарды өзіңіз айтып беріңіз. Бұл қандай медальдар, қандай марафоннан қыздар өздері жүгіріп алмағасын, қарашы, осылай қоя сапты. Әдемілеп жайып-жайып қоятын медальдар ғой бұл, е? Қанша еңбек? Мынау еңбек, мынау қола жүлде менде де. Мынаның бәрін көрсету керек қой, ой. Деп өстіп қойып қоямызға. Атасына жағынғысы келген келіндер ұқсап. Мынау тамаша, бұл не? Я, айтыңыз, айтыңыз. 71-демін, 52-ші жылы, 17 февраля Нью-Йорк келдім, шет ауданда. Жақында туған күн болған екен ғой. Шахтыда 25 жыл шахтыда істедім. Шахтыда жұмыс істедіңіз ба? Кеншімін. Қазір зейнеткермін. Мұнда жазу ұлтыма Қазақстанның зачетный книжкасы. Почему престижно быть марафонцем дейді? Марафонец не только демонстрирует железную волю, великую тренированность, но несет людям благость. Жүлдегер, неге марафончик болу қажет? Жүлдегер өзінің қазымас қайрат, үлкен дайындығын емес, халыққа қуаныш пен мақтаныш сыйлайды.
Оныңыз рас. Мынау член клуба «Бегимы России». Әскерде шетелде болдым Германияда. Мотострелковый әскерде болғам 2 жыл. Мынау 93 марафонды бағындырдым. 93 марафон. Марафон деген 42 шақырым, 195 метр. Вай, соның 93-ін жүгіріп өттім. Мен бірдеңе сұрағым келіп тұр. Сіз марафондарға зейнетке шыққаннан кейін қатыса бастадыңыз ба? Әлде жас кезіңізде? Жас кезімде, жоқ, жас кезімде емес. Әскерден кейін дене тәрбиесін бітірдім 75-79 жылдары. Сосын биіктікке жақсы секіретінмін, бірде 75 талатынмын, жүгіретінмін, орыстар кішкене намысқа тиетін, қайдағы марафоншы деп. Сосын мен ойладым, не жолы мен осылай істей алмаймын деп. Өзім дайындалдым, әскерде етікпен жүгіретінбіз. Сосын дайындалғаннан кейін жеңіл атлетиканы өте жақсы көремін. Таңертең жүгіретінмін мектептің алдында. Сосын институт кезінде несіне қатыстым жеңіл атлетикаға. Сөйтіп, қызықтану болды, мотивация болды. Менің нем кумирім Абиба Бекила. Ең не халық? Кенийец, ефиопец, марокканец. Өте жақсы жүгіретін халықтар. Сондайға нетемді, өзімді салыстырам. Сіз жаңа айтып отырсыз, африкалық халықтар жүгірген кезде, әсіресе осы Африка ұлтының өкілдерін футбол құрамаларын алып жатады, өйткені кәдімгідей тез жүгірген арқасында біраз жеңіске жетіп жатадылар. Дегенмен біздің қазақ ондай емес. Біздікі ет жейді, соғым сойады, күрес, бокс. Айтыс, домбыра, көк бар-бар. Да біздіге, мен ойнап айтам кешіріңдер. Мен с другого теста деп, басқа ашықтыдан деп. Дұрыс, менікі шаңғы, конки, марафон, жеңіл атлетика. Жеңіл атлетика негізі королева спорта дейді. Индия елінде мен жаяу жүрістен алтын медал алғам, 5 шақырымнан қола медал алғам. Менің ең жақсы дәрежем осы. Индия елі Бангалор қаласында 2006 жылы 14-ші Азия мастер атлетик деп аталады. 2006-да қанша жаста сол кезде? 54 жасында. Меған демеші болған көп-көп рахмет авиакомпания Air Astana-ның бастығы Питер Фостер. Светлана Кахановна аша ярмарка жазды, Нығматулин әкім болды, Нұрлан Зайроллаевич. Мен шақты Байжанкада жұмыс істеген проходчик бап, мені шақырып ап. Осындай-осындай ұсыныс бергенде мен тура қуанып кеттім. Тарихтағы адамдар қойында. Бір өкінішті мен шетелдің тілін білмедім ағылшынша, ожақты ағылшынша сөйлейтін көрінеді. Жастарға айтатыным ағылшын тіл білу керек. Шетелге барсаңдар, өйткені билет алу керек, біреуге рахмет айту керек, тілсіз адам кетей. Нан тауып жеу керек, сөз жерде жол сұрау керек дейсіз. Ой, әртеуін немісше сөйлеп, французша сөйлеп құтылып кеттім. Аға, марафондарыңыздың барлығын сұрамас бұрын бір нәрсе нақтылағым келіп тұр. Сіз шахтада жұмыс істедіңіз. Қанша жыл? 28 жыл істедім. 28 жыл шахтада. Негізі шахтада жұмыс істеген адамдардың басым бөлігінде, өкпесінде диагноз болады. Дұрыс таптым. Немене шаң. Су тола бастайды. Шаң, көмір и шаң. Көмір түкірілет, сүт береді шахтерге. Ал не тастың несі өгіндісі, ол нет қалады. Жиналып қалады. Жиналып қалады. И немене жаңаған. Лөкейім не болып қалады. Сізде ондай болған жоқ па? Жоқ. Сол үшін мен жүгірем, шаңғы тебем, сол үшін қимылдаймын. Анау жұмыс істесін деп. Шетелде емдейтін көрінеді оны, ашешайды, мен оған ақшам жетпес. Мен енді білетін статистика бойынша осы Қарағандыда, Жезқазған, Сәтбаевта осы шахтерлар, кеншілер өте көп жұмыс істейді. Және басым бөлігі осы бойынша осы диагнозға шалдыққан екен. Антрикоз, силикоз. Силикоз, енді өзіңіз 28 жыл шахтада жұмыс істегеніңізге қарамастан, жердің астында жүргеніңізге қарамастан осындай шүкір күш қуат бар. Отбасыңызды осы негізінен сол шахтер жұмыс, кенші жұмысыңызбен асырадыңыз ба? Неше балаңыз бар? Бір әйел, үш ұл, екі немере и бір мысық. Семья болу керек қой. Кішкене ренжейді, ақша тап, осылай-осылай деп. Но мынау не, бұл өмір. Мен марафон жүгірмесем, шаңғы теппесем, сіздер мені көрмеушеңіздер, кездеспеушеңіздер. Әрине. Бұл мақтаныш емес, бұл менің нем алға қойған мақсаттарым. Қазақтың елі, жұрты, жігіттері, зейнеткерлері,
дендері сау болсын, шаңғы тепсін, скандинавский ханьбамен жүрсін, осындай болсын деген үлгі ретінде осылай нетеммен. Ең алғашқы марафонға қай жыласыңызда бардыңыз? Ол Қарағанда Федоровка деген не бар ми, поселок, сонда 5-ші профтех образование бар. Павел Васильевич Сирочин деген кісі болған, клуб любителей бега, созидатель деп. Сондан бастағамыз. 10 рет марафон жүгірген Федоровский. Ал ең бірінші халықаралық марафон? Уже халықаралық марафон уже Қырғызстанда жүгірдім, сосын кімде Россияда, омбыда болдым. Қысқы марафон өмір жолы деген дорога жизни Ладога. Қазақстан Қарағандының кісілері болды ғой, Ленинградта соғыста. Сосын Белые ночи де жүгірдім. Потом Қанжақ Краснотуринск, ол экстремальный. Сосын кім Омский, Сибирский марафон бірінші рет қатыстым. Екатеринбургта қатысқам, 23 февральда Дутова. Только мен бір қуанам, мен ол жаққа бардым, жала, осым 150 адам тұр. Мені шығыңызды, мен бірдіңі сасыққа бүлдірдім ба десем, сөйтсем, туған күнім 17-ші. Шахтер, қазақ, жалауын көтердім, көзімнен жас шығып кетеді. Гостиница босқа еженедельник беріп жатыр, ручка беріп жатыр. Қала екі рет солай сыйлап жатыр. Адамды тірі кезінде сыйлау керек, құрметтеу керек. Әрине. Вот. Осындай оқиға болған. Дегенмен мақсатыңызға жетіп жүрсіз. Адам кішкене мақсат қою керек. Енді ұмытпай тұрғанда, ертең бірінші күні Астанада не болады? Чемпионат жеңіл атлетикадан. Келіңіздер, көріңіздер. Қатысасыз. Мен қатысқым келеді. Шиповки өзімен алып келгем. Қатыстыңыз ба? Биіктікке секіргім келеді, жүгіргім келеді. Вот. Совет үкіметі құлағаннан кейін жөнді болмаған. Ардагердің арасында 35-тен кейін ардагер дейді жеңіл атлет спортта. Вот 70-тен асқан кісімен не таласқым келеді. Биіктікке секірем, 3 шақырым жүгірем. Мың жарым әртүрлі жарыстарға. Жаныңызға тұрайынам, негізі бірақ Астана маратонның несін көріп отырмын, барған сияқтысыз ғой міне. Иә, мынаған үлкен кісілер өзіңіз сияқты көп қатысады ғой. Енді бір өкінішті, 2 жыл болды, 3 жылдай болды, 60+ дейді. А мен 70, әділетсіздік ол. 70+, жоқ, приз бермеу үшін. Мен 60-50 кісіні қуып жете алмаймын ғой. Приз бермеу үшін дейсіз бе? Спортта әділеттік болу керек, ешқандай не болмау керек, қандай. Политикада сіздің жаныңызда енді бәсекелестер аз ғой, сосын барып аз болып қалған шығар, енді сол болмаған шығар. Енді қандай мемлекет, неше мемлекетте болдыңыз? Молодец, рахмет. Қырғызстанда болдым, Қазақстанда болдым, Россияда болдым. Алдыңғы жылы Грозныйда болдым, Чечня. Ну, енді алда болмайды, Германияда әскерде ғана болдым. Индияда болдым. Үндістанда болдыңыз, Алтау. Алтау болды. Әскерде жүрген кезде сіз неміс тілін үйренген шығарсыз, иә? Немісте қазір расын айтайын, фашист неміс деп мектептен кетпейтінбіз. Әскерде Германияға барғаннан кейін ойладым, тіл қажет етпейді, наоборот қуантады. Тіл сөйлеу білу керек. Вот Индияда болғанда кішкене немісше сөйледім, французша сөйледім, өйткені институтта оқығанда французша кішкене оқығанбыз. Сонда қайдан? Университетте сол французша. Камса, камса, ариуах деп, шпрехен зи дойш деп, немісше сөйледі, гутен так, гутен абен, гутен морген деп, аухидрзейн. Базалық. Кішкене былай білем. Солар сол жер әскерде және университетте үйреніп алған француз. Әскерде еріксіз неттім, өйткені немістермен сөйлескім келді, жылқы көрдім, сиыр көрдім, қой көрдім, сөйлескім келді, бірақ та көп сөз білмедім. А Индияға барғанда сасқанымнан французша сөйлеп кеттім, өйткені бірден алғым келеді, магазинге барасың. Олар түсінді ма? Олар немісше кішкене құсас екен, тринкен, кауфен, там брод, кішкене милх, құсас кішкене, кейбір құсас. Енді мақсат қандай еді? Мақсат не, шетелге барсам, Европаға, әлемдік кубок, мираға барсам, арман жоқ мынау Индияда. Индия елінде көрдіңіз қандай? Жалауды ұстап алып жүгіріп бара жатырсыз. Жоқ, міне мен әдемі жігіт. Мында тағы бір не бар. Мында тастай суға түсем. Это уже басқа ол. Немене еді? Закаливание, моржевание. Қандай, айта беріңіз мақсаттарыңызды, мен көрсете беремін. Қазір. Әйеліңіз қандай әдемі? Алыстан түсіріпсіздер ба? Алыстан, надо бұл магазинге түсіру керек еді. Міне, қараңызшы, папа, мама, иә, спортивная семья. Мына мектепте оқиды, а мына екеуі садиктағы балалар. Қандай жақсы. Сіздің балаларыңыз? Аха, менің кенжесі балаларым. А мыналар аяқ жерге тимей келе жатыр. Қандай тамаша. Қараңыз. Қанатпен ұшып келетіндей. Негізі иә, жүгірудің адамның... Золотая осень, алтын күз. Негізі жүгірудің адам денсаулығына, жалпы рухани тұрғыдан әсер етеді ғой. Адам ширақ болады. Артық салмақ кісіге зиян. Вот ұйқы жақсы болады, аппетит жақсы болады.
В общем, спорт адамға немелет, жақсылыға келеді. Енді былай, мақсатым Европаны бағындыру, е? Дедіңіз. Тағы не мақсат бар? Мүмкін өзіңіз сияқты шаңғы, шаңғы. Шаңғы менікі 2 метрлік, классикалық. Амаған надо коньковый, қысқалау, 1.80. Ол қолы күсті болса, оған лыжня керек жоқ, ол ана кісіні өтіп кетеді. Арманым сондайға, сосын лыжы роллеры, бір велосипед, айронменге қатысқым келеді. Суда ұтылам, зато мен велосипедпен жүгірсем оны... Айронменге? Айронменге. Сіздің жаспен қатысуға бола ма? Қатысқым келеді. Болады ма екен сізге қатысуға? Болады деп ойлаймын. Өйткені любой жас... Заявка ұсыныс тастап көрген жоқсыз ба? Ондай тастап көрген жоқ, гидрокостюмі де жоқ, велосипед жоқ. Киімдері жоқ, сосын үндемейм. Жүгіріспен белесепетті жас жігіт дейтемен. Маған только суда. Спорт және туризм комитетіне енді не істейміз енді? Хабарласамыз ба, бірдене қыламыз ғой енді? Хабар аяқтағаннан кейін. Да. Иә, сөйту керек. Аға, мен сұрағым келгені, Марат Жыланбаевты білесіз ғой енді? Білем, ол менің жастау кәне. Иә, ол жас жігіт. Бірақ сол сахараны кесіп өтіп, жаңағы танымал болғаннан кейін, ол кісіден үлгі алғысы келетін, ол кісі үйренгісі келетіндер көп болды. Сөйтіп ол Астанада осы триатлон саябағында жазда таңғы сағат 5-те жинап алады. Сосын үйретеді бәріне. Мен де жүрдім сол кезде жүгіріп, марафонға қатысқым келді. Көрініп тұр, қатты жүгірмей. Енді сіз мысалы, өзіңіз сияқты зейнетке шығып, немен айналысам екен дейтін қатарластарыңыз, құрдастарыңыз, артыңыздан 5-6 жас кіші інілеріңіз көп. Бір клуб ашса, немесе бір орталық ашса, мектеп ашса, қалай? Кішкене табыс түседі, білесіз бе? Әйеліңіз риза болады. Ой, рахмет. А мен өзім барамын неге, немен еді? Салауатты өмір сала жоқ, белсенді өмір орталығы ғой, иә. Соған барам өзім. Кейін сөйлеймін, білеймін, и қызық көрем. Солардың бәрін жинап алыңыз, шамалы тиын-тебен жинап алыңыз, әрқайсынан клуб ашыңыз. Сосын бәріне сіз үйретіңіз. Үйрете аласыз. Да, мен өйткені мұғалым, дене тәрбиесіне мұғалыммын мен. Сізге бизнес план осындай ғой. Істейсіз бе? Айтқаның келсін. Ойланайын. Енді біреу... Я десеңіз, бір айдан кейін тағы шақырам барлықтарыңыз осы жерге. Келесіздер, көрсетесіздер. Біреу нетсе, онда қарсы емеспін. Бір айдан кейін студияда кездесеміз. Орталығыңыздың барлық жүгіруші марафоншыларымен бірге келесіз, көрсетесіз, түсіндіресіз. Жақсы ма? Жарайды. Келістік онда. Солай, құрметті көрермендер, біз бұл студияда уәде алғанды жақсы көреміз. Өйткені біз өмірдің көркем тұстарына шабыттандырғымыз келеді. Шабыттандырдық па? Солай. Иә, сіз білесіз бе, қанша мыңдаған адамды ойландырып тастадыңыз. Менің ойымша қазір кем дегенде 10 адам бәрін тастап киініп алып барып жүгіріп қайтады. Кем дегенде қар тазалап, есік алдын тазалап, кішкене топырақты қопсытып, оңтүстіктегілер ертең қора егу керек дегендей. Солай, құрметті көрермендер, студияда табысамыз демекші. Осыдан біршама уақыт бұрын біздің студиямызға француздық ірі Louis Vuitton сияқты компаниялардан ұсыныс алған Талапай деген кішкентай ойындардың авторы жас қыз келген болатын. Айнұр, сол біздің патент, менде патент жоқ деген еді. Сол біздің хабарымыз аяқталғаннан кейін жобасын патенттеу туралы келісімдер орнатып, орнатуға бір-бірлерін байланыстырған едік. Бүгін қазір осы патенттеу, зияткерлік меншікті патенттеу туралы көптеген біздің бизнес иегерлері білмейді екен. Білсін деп студиямызға арнайы маманды шақырып отырмыз. Әрі Айнұрдың жағдайы не болды екен, оны да білеміз. Алыс кетпеңіздер, аздаған үзіліс. Рахмет сізге. Ой, аман болайық. Аман болайық. Өмір көркем. Иә, шыны керек, бағдарламамыздың кадрдан тыс ұжым арасында дәл қазір жаңағы марафоншы атамыздың костюмін алып беретін демеушілер де, осы орталығын құруға атсалысамын, көмегін тигіземін деген адамдар да табылып жатыр, шыны керек, өте қуаныштымыз. Бұл өмір көркем, шыны керек деп қоймаған, не сайтып. Біз егер қаласақ, бір нәрсені істеу керек ет, тындыру керек ет деп ойлап жүре бергеннен көрі, бір іске батылдық тапсаңыз, арғарай домино эффектісі ретінде іске берекесімен бірге жалғаса береді. Ең бастысы орныңыздан тұрып іске кіріссеңіз болды. Мысалы, егер сіз идеяңыз болса, әдемі идеяңыз, оны ең бірінші патенттеп алыңыз. Өйткені идея ауада ұшып жүреді дейді. Сіз бүгін ойлап жүрген идеяны ертең біреу сәтті бизнеске айналдырып жіберу әбден мүмкін. Ал патенттеп алсаңыз, сіздің зияткерлік меншігіңізге ешкім қол сұға алмайды. Зияткерлік меншік иелері өзінің туындысына, жасап шыққан затына лайықты бағасын беріп патенттеуді көп жағдайда білмей жатады. Оның құны негізі қымбат емес. Патенттеу жолы жалпы қандай, қандай құжаттар керек, қанша уақыт жүзеге асады, кім атқарады оның барлығын. Осы салада біраз тәжірибе жинаған заңгер ағырке
Күнғазы қызын біз студиямызға шақырып алып отырмыз. Ендеше ағырке барлығын егжей-тегжейлі айтып берсін. Ағырке келіңіз студиямызға. Қандай әдемі қыздар өзі. Қазақ аруы ғой бәрі. Қош келдіңіз. Қуаныштымын танысқанмын. Зәңгерлердің бәрі әдемі болады дау деймін осы. Жаңағана ұлттық гвардияның аруы атанған қызды көрдіңіз бе? Иә, өте сұлу, мен жаңалықтан көрген. 27-те дегенде тіптен таң қалдым. Иә, тамаша. Сіздің жасыңызды сұрасақ тіпті ақ деп қалатын шығармыз. Мен 28-демін, бір жас екен. Айттым ғой, комплекс туындап жатыр жанымызда отырып. Жақсы, Ағырке, қош келдіңіз. Патент туралы. Бірінші Айнұрды, Айнұр Пулатова. Иә. Көрерменнің есінде шығар, осыдан бір аптадан астам уақыт бұрын студиямызға Айнұр Пулатова келген еді. Талапай кезет, ұлттық ойындар авторы. Осы жерде студиямызға әртүрлі тоғыз құмалақ секілді әртүрлі ойындардың идеясын көрсеткен. Айнұр несімен танымал болды? Оны Louis Vuitton компаниясы, оның жаңағы ойындарының қорапшасы дизайнында сөмке жасауға дизайнер ретінде шақырды. Ұсыныс берген екен. Көктемде сәуір айында Айнұр бар. Парижге шақырды деп айтты. Иә, сол сәуірге дейін оған патент керек еді. Біз осы жерде тұрып Айнұрға мен сені патент дейтін адамдармен таныстырам дегенмін. Мына Ағыркемен таныстырдық. Не болып жатыр жағдай? Айнұр хабарласты. Кейін мен кезінде қыз патент, біздің патенттік ұйым бар, ұлттық ұйым, ұлттық зияткерлік меншік институты. Сондағы бұрынғы өзімнің әріптестеріме хабарластым. Олар әрдайым көмекке дайын. Сол қыз патенттің өзіне барып, толықтай кеңес алды. Просто ол патент деген нәрсе, ол сразу алынатын нәрсе емес. Бір күнде емес. Yeah, бір күнде емес. Ол нелеріне байланысты, объектілерге де байланысты, қазір айтып өтем. Сондықтан менің хабарласым білуім бойынша толықта кеңес алған, қазір соған қатысты өзінің құжаттарын жинап жатыр екен. Демек, болашақта ол өзінің қажетті жаңағы куәлігін алады, патентін алады, бұйыртса. Қанша уақытта бітеді бұл процестің бәрі, аяқталады? Негізі, бірнеше объектілер, мен сізге айтып өтейін, ода жан талапай деген атауы бар, ол тауар белгісі ретінде тіркеледі, оны қарау үшін 6 айдан 9 айға шейін созылады. Бірақ айта кететін жайт, приоритет деген нәрсе бар. Мысалы, бүгін берсе, ертеңгі берген адам дәл сондай тауар белгісін, ол адам ала алмайды, өткен приоритетте Айнұрдың тауар белгісі бар. Ол тауар белгісі ретінде. Кейін авторлық құқық оны бір күнде біздің мемлекеттік тізілімге қосады. Оны бір күнде шешілетін нәрсе. Ал егер өнеркәсіптік үлгі ретінде, ол 7 айдан 8 айға дейін қаралады. Құдай қаласа, оған патент беріледі. Бірақ негізінен ол идея сол адамдық екен дәлелдеу керек, ә? Дәлелдеу керек. Дәлел дегенде авторлық құқық, мен айтайын деген, бұлай түсіндіріп кетейінші, негізі бәрі айтады, идеяны патенттеп алғым келеді деп. Негізі идея патенттелмейді, идеяны оны іске асыру керек. Іске асырып, оны ойлап тауып, қандай да бір зат шығарсаңыз, немесе шығармашылық болса, оны сіз лебі тіркей аласыз, лебі патент аласыз. Мен телефонды арнай алып шықтым, сізге түсіндіру үшін. Негізі зияткерлік меншіктің көптеген объектілері бар. Ол тауар белгісі, авторлық құқық, өнер табыстар, өнер кәсіптік үлгілер, сонымен қатар селекциялық жетістіктер. Мысалы, мына телефонды алсақ, бәрімізде айфон бар ғой, ә? Жалпы бұның осындай, мынау да бар, мынадан да көрсете аламын, егер былай шамалы кішірейтіп көрсетілсе, мынау қатты үлкейіп тұр. Қазір кішірейтеді. Иә, түсіндім. Иә, мысалы, айфонмен көрсете берейін. Ал, жақсы. Мында, мысалы, мынаның сырты бар ғой, 4-5-ті осындай әдемілігі, бұл өнеркәсіптік үлгі ретінде тіркеледі. Кока-коланың баклажкасы бар ғой, бутылка, дизайны, иә, бұл өнеркәсіптік үлгі. Енді Apple-дың бізде мына алма бар. Барлық жерде. Бұл тауар белгісі өте дұрыс. Енді оның ішінде iOS бар. Бұл полезная модель дейді, ол пайдалы үлгі ретінде тіркеледі. Ал патент алады. Ал сонымен қатар, мысалы, iPhone хабарласқан кезде сіз музыкасын естейсіздер ғой, өзінің будильнигі болсын, звоногы болсын, ішіндегі жаңағы дизайндардың барлығы ол авторлық құқық ретінде тіркеледі. Осы объектілердің арасында өкінішке орай авторлық құқыққа сараптама жүргізілмейді. Өйткені авторлық құқық ол сізге беріледі, шығарған күннен бастап ол сіздікі. Не үшін мысалы патенттік ұйымдарға барады адамдар, өйткені тіркеп алады, уақытын белгілейді. Мысалы ертең сізге жоқ біреу шығып менікі десе, сіз айтасыз, міне менде документім бар, осындай уақытта тіркегенмін, осындай уақытта шығарған, менде куәлігім бар деп көрсете аласыз. Бүгінгі таңда енді өзіңіз өте жақсы білесіз, инфобизнес, иә? Иә.
түрлі курстар, коучтар, тренингтер. Ең қиыны өкініштісі, біреу жаңағы сториз арқылы, өзінің әлеуметтік желіде жарнамасын бастаған кезде, ол жерде екінші біреу қағып алып кетеді. Дәл сол идеяның, ол жарнамалап сатамын дегенше, дәл сол идеямен, дәл соған ұқсыз өнім шығарып жібереді. Иә, өкінішке орай идея тіркелмейді, себебі сізге келген ой, ол кісіге де келуі мүмкін да. Мен осыны сұрағымды аяқтайтын болсам, мысалы мен курсым бар деп айтайық. Иә, сол курсымды мен жарнамалай бастадым. Мен қолданып жүрген триггер сөздер, басқа қандай модульдер, қалай жүйесі барлығын айтып жарнамаладым, бірақ сатып бастаған жоқпын. Ал менің әріптесім оның барлығын көріп алды да, дәл сондай курсты ашты да, сатып менен бұрын арзанырақ баға сата бастады. Мен ол менің сатып алушыларымды алып қойды. Мен осы жағдайды өте көп көремін көпшіліктің арасында. Курс ашып жүрген адам өте көп. Аспаз да курс ашады, басқа да курс ашады, сатушы да курс ашады. Осы кезде мен ол кісімен қалай енді? Енді бірінші досудебно регулирование деген нәрсе бар. Оны былай сотқа дейін шешуіңізге болады, претензия айтып. Себебі айтасыз. Иә, айтасыз, өткен мысалы, тура сіздің сөзіңізді алады да, ол соны қайталап шығарып отыр. Дұрыс қой, ал ол сөздер сіздікі. Сіздің өзіңіздің жазғаныңыз. Ол сізді авторлық құқық тіркелмей тұрып ақ, ол уже сіздікі болып есептелінеді. По факту заң бойынша негізінен. Сондықтан сотқа дейін, кейін сотпен ол шешіледі. Ол көп түрлері бар. Азаматтық құқықтық реттеу, әкімшілік құқықтық реттеу және қылмыстық құқықтық реттеу ол өте көп. Оның несіне байланысты, орысша айтқанда ущербке байланысты, мысалы, қаншалықты сізге табысыңызға зиян келсе, сіздің ойлап тапқан дүниеңізбен, сонымен сотқа жүгіне аласыз. Ең бастысы дәлел ретінде, оның жарияланған материалдары көрсетілу керек уақыты бойынша. Дәлелдер жинау керек. Ең маңызды нәрсе сотқа барғанда сізге доказательство, дәлелдемелер міндетті түрде қажет. Сіздікі екені, шыққан уақытын тіркейтін бір уақыттар болады. Өзіңіз мысалы аудио-видео болса, фото түсірген болсаңыз, немесе кітапқа жазған болсаңыз, сол моменттерді тіркеу фактісі анықталған болса, соны көрсетіп, сіз өзіңіздің құқығыңызды қорғай аласыз. Жалпы патент кімдерге керек және не үшін керек? Патент менің ойымша бәріне керек. Өйткені кімде кім... Аяғы біздің пульттан айырып қалғанымыз сияқты ғой. Иә, өйткені біздің осы жерде отырғанымыз, мына столда отырмыз, бұл да зияткерлік меншіктің объектісі, телефон болсын, камера, біздің сөйлесіп отырғанымыз, даже көлігіміздің өзі, ол зияткерлік меншіктің бір объектісі болады. Сондықтан мен біріншіден жаңағы бизнеспен айналысатын тұлғаларды шақырам, өздерінің брендтерін тіркеуге, өйткені көп жағдайда кездеседі. Мысалы, біреу салон ашады, да? Бір, мысалы, өмір көркем деп аштыңыз, сіз тіркедіңіз. Басқа біреу сізден бұрын ашты да, өмір көркем деп, бірақ ол тіркеген жоқ. Бірақ сіздің құқығыңыз бар. Тоест, сіз айталасыз, менде тіркеу бар, менде свидетельство бар, міне куәлігім. Сіз қолданбаңыз деп, оған тікелей айталасыз. Сондықтан кейін өзіңіздің бренд жасап алып, ол үлкен деңгейге жеткен кезде алмастырып жүрмес үшін, атауыңызды немесе соттасып жүрмес үшін брендті енді бастап жатқан кезде бизнесті тіркеу керек міндетті түрде. Әлемдік индустрияда жалпы белгілі танымал болып кеткен брендке атауын ұқсастырып, жаңа бизнес ашу өте танымал тәсіл. Сол арқылы ол жарнаманы оңай жасайды, клиенттерді тезірек. Былай ғой, аймақтық тіркеледі, тауар белгісі деген. Мысалы, былай айтайық, Victoria's Secret бар ғой бізде, әлемдік бренд. Енді оны бәрі біледі, ол ондай күшті мысал емес. Образын айта берейік, иә. Victoria's Secret Қытайда, Америкада тіркелген, бізде тіркелмеген. Сіз оласыз да, сіз тіркеп ала аласыз. Кейін Victoria's Secret бренді Қазақстанға кірген кезде сіз айтасыз, жоқ. Жоқ, ол менікі. Менікі. Маған сатып алыңыз, болмаса роялти төлеп тұрасыз. Түсінікті. Біз қазір енді бәлкім біздің келесі кейіпкерімізге кеңес бере аламыз. Атырауда тұратын Мақат ауданындағы базарда өзінің шеберханасын ашқан ару бар екен. Ол кісі еткіші, қазір кәсібін дөңгелетіп отыр. Патенттеді ма, жоқ па, өзінен сұрап көрейік. Гүлдана Хауашева бізбен байланысты. Қазір Гүлдана ханым, қайырлы күн. Сіз өз шеберханаңыздағы жұмысты патенттеп алдыңыз ба? Патенттедіңіз ба? Халық комитетіне тіркелгенмін. Ол патент емес. Ол патент емес, иә. Қалыңыз қалай? Қанша уақыт жұмыс істейсіз күніне? Жалпы кәсіп деген ол деген уақыт шектеусіз ғой бізде. Сіз етікшісіз, солай ма? Етікшімін, иә. Жөндеу жұмысымен айналысамын. Жөндеу жұмыстар, реставрация, әдемі етіктерді қайтадан жап жаңа қылу. Бұрындары мен өзіңіз сияқты аруларды бұл салада көрмеппін.
Негізі жігіттер ғана жүреді. Жалпы бар ел адамдар азын аулады. Иә. Сіз бұл салаға қызығуыңыздың не себебі қандай? Себебі жалпы мен баламды тәрбиелеймін деп. Мемлекетке баулығым деп. Ұлымды. Тамаша. Бұйырса, Астанаға келу жоспарда бар ма? Келсеңіз студиямызға келіп, сұхбат құрсақ. Жалпы жоспарда бар. Тамаша. Ендеше студиямызға өзіңізді шақырамыз. Әлі етіктеріңізді көрсетейік, еңбегіңізді көрсетейік. Айтар әңгімеңіз көп болады деп ойлаймын. Уақыт келіп қалыпты. Ірке сізге де көп рахмет айтамыз. Айтатын нәрсе көп еді. Рахмет үлкен. Мансамыз, біз сізге әлі талай адамды жібереміз. Өйткені өз меншігін, зияткерлік меншігін патенттеу керек екенін көптеген бизнес иегерлері біле бермейді. Ардақтаған дүйсенбіге дейін аман болайық. Өмір көркем болсын.